14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Шағын және орта бизнестің дамуына оңтүстік Қазақстан облысы айтарлықтай үлес қосуда. Бүгінде өңіріміз кәсіпорындар саны бойынша аймақтар арасында көш бастап тұр. Мәселен, Күнгейдегі бірнеше зауыт фабрика өз өнімдерін нарыққа шығарып, ел экономикасын өркендетіп отырған жайы бар. Ассалаумағалейкум көрермен, эфирде 3-ші мегаполис, бізбен бірге болыңыздар. Менің құрдастарымның дені бала күнінде асық ойнап, осындай ойыншықтарды ермек етті. Қазір заман өзгерген, түрлі ойыншықтар пайда болды. Біз бүгін отандық ойыншық шығаратын Наурыз пластик кәсіпорнына келдік. Сұранысқа ие болған өнімдермен танысып, ойыншық шығарудың қыр-сырын сіздерге көрсетпекпіз. Олай болса, асыл арнадан алыстамаңыз ағайын. Кеңес үкіметі кезінде елімізде пластмасса өңдейтін қызылту зауыты жұмыс істеген. Сол зауыт жанынан бүлдіршіндерге арналған ойыншықтар шығарылатын. Нарықтың тар соқпағынан өте алмаған бұл өндіріс орны 90-шы жылдары құрдымға кетті. Кейінірек оның орнын Сұңқар атты қазақстандық ойыншық зауыты алмастырды. Бұл да өз кезегінде елдегі жалғыз ойыншық шығаратын кәсіпорын болған еді. Ойыншыққа керекті заттардың бәрін көрші мемлекеттерден тасу зауытқа еш табыс әкелмегендіктен өз жұмысын тоқтатты. Содан бері отандық ойыншықтарды өндіру ісі Қазақстанда күрмеуі шешілмеген мәселе болып келеді. Қазір дүкендерде шетелдік сан алуан жылтырақ ойыншық самсап тұр. Алайда олардың сапасына күмән көп. Бүгін алсаң бірер күнге жетпей сынып қалатыны бергі жағы, ол ойыншықтардың құрамында бала ағзасына кері әсерін тигізетін зиянды элементтер бар. Шымкенттегі Наурыз пластик зауыты осы олқылықтардың орнын толтырмақ ниетте. Әрине қиыншылық болады, оған да төзу керек. Енді мысалға бұны әкеп қойдым деп тастап кетуге де болмайды. Бізді бала уақытта әке шешеміз осы жұмыстарды жағы міндетті түрде атқарып, өзің келешегіңді ойла, жағы осы жұмыс істесең еңбек етсең қор болмайсың деуші еді. Осы салада өстіп, жастарға да өстіп осында үлгі үйретіп жатырмыз. Әрине енді шығарам десе адам жағы өзінің жанын несін бөліп, мысалға шын ниетпен нетсе жұмыс болады. Кәсіп иесі Рабиға Байтемірова бір кездері базарда тұрып ойыншық сатқан. 10 жыл сауданың қыр-сырын меңгерген ол, неге біз өзіміз ойыншық шығара алмаймыз деген ойға бекиді. Оның өз ісімді ашсам деген арманы мемлекеттік бағдарлама аясында жүзеге асты. Іскер келіншекке жары мен Қытайда білім алған ұлы да қолдау білдірген. Біз бала уақытта ойыншық ойнаған кезде ағаштардан жағы құрастырып, жағы шөптерден сөйтіп жасап ойыншық жасап ойнаушы едік. Сол уақытта ойлаушы едік, осы біз үлкейсек осындай біздің Қазақстанда ойыншық шықса деп армандаушы едік. Сол арманымызға жеттік. Құдайға шүкір, міне үкімет жер беріп, кішкене сеқ құрып осындай дәрежеге жетіп жатырмыз. Зауыт басшылығы істі бастамас бұрын ішкі нарықты толықтай зерттеп шыққан. Кәсіпкер қазіргі бүлдіршіндердің талғамы жоғары екендігін айтады. Құдайға шүкір, қазір жақсы, балдарда үйреніп қызықшылыққа бар, көбісі келеді. Мен де осы осыны көріп, жағы мен де шығарып көремін қалай болады екен деп жастар келеді, жастарға үйретеміз. Әрине жастарға үйрету керек. Қазақта мақал бар ғой, көз қорқақ қол батыр дейді. Адам жаңағы адамның істеген адам істейді ғой. Бүгінде Наурыз пластикте 14 түрлі ойыншық шығарылады. Олардың ішінде ең танымалдары мақ жүк көліктері мен құрастырмалы лего ойыншықтары. Ең арзаны 300 теңгеден басталып, көлеміне қарай бағасы да өседі. Мына қазіргі таңда бұрын жеңіл жұмыс шығарды, қазіргі таңда мына мамандай балалар үстіге шығып үшеді. Ойыншық талакар деп айтамыз бұны. Каталка талакар деп айтамыз. Осыны ұштап шығарып жатырмыз. Енді бұл бізге қазіргі таңда бір 12-13 жасқа дейін балалар үшеді деген. Енді бұны шығарған кезімізде көбінше бұрын мына дөңгелегіні біз түсінбестен не екенін қалай екенін деп шығарып не қылып көрдік. Көпшіліктен біз жоқ, бұл жұмсақ болып жатыр.
қанша жас, баланы килосы қанша деген кезде, бала бір 20-25 килоға дейін, оны өзгертуіміз керек екен деген ой білен, басқа станокта, басқа процестарына вопрос шешіп, ана қазіргі таңдаватырмыз. Біз бұны эксперимент үшін тексеріп қойған, 30 килоға дейін жүктеп әдеп қойып, тексеріп көрдік, нормалитет. Бұл өзі ауа білен істелген ойыншық. Ойыншыққа қажетті полипропилен Ресейден тасымалданады. Өйткені ондай өнім Қазақстанда жоқ. Қалғанының бәрі өзімізде жасалады. Бір жүк көлігін жасап шығару үшін 500 грамм пластмасса қажет. Біз бұрын істегенімізде полиэтилен мұнан жұмыс істердік. Полиэтилен дегені бұл жұмсақ, кілеңгі шығарған материал болып, біз осымдан шығарған кезімізді ортасы мұжылып, дөңгелек тегіп қаладыған ой болып. Бұл машақаты өстілді екен. Мана өзіңіз көріп тұрғанда, свет де әдемі, мұны тастап шығаруда ота күшті мақтанысы қызған шығарып атқан ойыншық. Мана светтерді, ақ светтерді барлығына қазақ шығарып атқан, Қазақстанға тұңғыш рет біз шығарып атқан фабрикадан алып жұмыс жасаймыз. Мана адам этикеткасын жапсырмағанда ода әдемі шығады. Ойыншықтың сапалы үйлесімді шығуы технологтың бағдарламасына байланысты. Компьютер программаларын жетік біліп, температура, уақыт жиілігі мен қоспа мөлшерін дұрыс дәл қоя білуің керек. Бір нәрседен қате жіберсең, бүкіл еңбегің зая кетеді. Мана бұл сенсорды біз қазір осы байып өзіміз көрген талақары орынығы шығады. Бұл кісі мына орынығы шығарып жатыр. Ана өзіңіз көргенде астыда кішкентай мына жерлер таза болу керек, кішкене баланы ұйықтыру керек. Осы жерден барлығы қарап жұмыс істейді. Вопрос шешіледі бұл жерде. Штаб шығарғанда не дейді, әлі орныға түсу керек, сынып кетмеу керек. Баланы бұл отырған кезде не дейді, бірінші отырған орны болған үшін не дейді, үлкен ауыр жүк осында. Зауытта дәл осындай ойыншықтың бірнеше түрі өндіріледі. Бір ерекшелігі Шымкенттік ойыншықтардың бағасы қытайлық өнімдерден екі есе арзан. Және де бұлардың пластмассасы өте сапалы, улы емес. Өнім шикізаттың таза сұрпынан жасалғандықтан ол біраз уақытқа жарайды. Наурыз пластик санға емес, сапаға, имиджге жұмыс істейді. Стандарт талаптарын қатаң сақтайды. Біз бұрын істеген кезімізде мауны әшейін қаңғалтыр сым темірден істеп көрдік. Бұл мұжырып кетті. Не қылу керек екен деп, біз не дейді, калион не деп айтады ғой, қатты сым темірді Қытайдан закат етіріп алдық. Құдай қаласа енді осы жерден бір жерден сөйлестіреміз. Бұл сым темір өзі де баланы 15 емес, 20-25 килоға дейін көтеру керек. Бұл тағы да мына бұл жерде қиған жеріміз бар. Не дейді, мына осы жерде бұл орысша айтқанда багажник дейді, жүк орыны деп айтады. Осы жерге бір кішкентай күрекшесі бар ма, я бір басқа бір нәрсе бар ма салып, тағы да оны жауып, ұстан спокойно жүруге де белгілі. Біз дәл қазір кәсіпорынның қоймасында тұрмыз. Мұнда дайын болған өнімдер сақталған. Мынау талакар автокөліктерінің қаңқасы және де дайын болған КамАЗ ойыншықтары. Бір қарағанда өте тамаша, көз тартады. Балаларымыз жақсы ойыншықтармен, сапалы ойыншықтармен ойнай алады екен. Дәл осындай дайын болған өнімдер картон қорапқа оралып, Қазақстанның түкпір-түкпіріне жол тартады. Айтпақша, жақында ғана кәсіпорын басшылығы Қырғызстан және Тәжікстанмен келісім шартқа отырды. Яғни таяу арада қырғыз және тәжік балалары Қазақстанда жасалған ойыншықтармен ойнауы әбден мүмкін. Көрші елден Тәжікстан мен Қырғызстан сұрап жатыр. Бізде қазір көрші елдер, біз енді оған құжаттар экспортқа шығару үшін жаңа сертификаттарын дайындап жатырмыз. Құдай қаласа, алдағы келешекте осы Тәжікстан мен Қырғызстанмен жұмыс істесек деп жатырмыз. Кәсіпорын қызметкерлерінің ендігі жоспары пультпен басқарылатын көлік шығару. Ойды іске асыру мақсатында Қытайдан 8 қондырғы әкелінген. Енді қазір бұл бізді тоңғыш рет шығарған мұндай каталкамыз. Әлі ойыншық дейді, үш тебесі үші бала не қылады деген ойыншық. Бала шақта тағы да бізді келеді квадратикал, полный компьютерный, пульт управления біз құлақ алды бала шақта шығарған ойыншықтарымыз бар. Оны дайын болған кезде тағы да көрсетеміз.
сыйлыққа ойыншық алғанда қуанбайтын бала жоқ. Өнімдеріміз кішкентайларға аздап бақыт сыйласа, еңбегіміздің еш кетпегені дейді Шухрат Шәріпұлы. Білесі, балаларға бір ойыншығыны жасап, ұнаттыруыны ғозы қиын. Балаға бір адыр кейді, сіз бір кішкенде жақтырмен деген бір ойыншығын жасап көйсеңіз бар қой, ол бақастыға қарап, не қаржан көйеміз. Оны көріп, мақұл болса екен алады. Біз осы баланы өзіміз ойыншық шығарып, баласы ақ кішкенде бөлеп, не ұнады екен деп келген, біз бір теңгені шығармаса қиын болып жатыр. Біз енді отырмыз, шо мұфейден басқа шығарып жатқан ағалардан, шо балаларға жақа деген мейлі, ол тұлпар сияқты ма, басқа бір батырлар сияқты ма бір теңге болса, шығарса біз әрбәсі, оны шығарып жолға қоямыз. Қазір мұнда 10-ға жуық қызметкер жұмыс істейді. Барлығы да жергілікті тұрғындар. Олар соңғы үлгідегі қондырғылардың көмегімен айына 10 мың ойыншық жасап шығарады. Техниканың тілін меңгерген жастар өз ісіне әбден төселіпті. Қазір мен дайын өнімді артық шетіндегі пластмастары, шошайған пластмастарын кесіп, ұстауға ыңғайлы қылу үшін кесіп жатырмын шеттегі бәрін. Баланың қолын кесіп кетпес үшін осы ыңғайлы болады. Өткір жерлерін кесіп, артық жерлерін аптастап, ойыншықтың формасын келтіреміз. Үйлесімді болу үшін, бірінші кесіп жатқан кезімізде ойыншықтарды ойып алмас үшін артық жерлерін, және де осы станоктың, мына тұрған компьютерін жақсылап меңгеріп алсақ, сол жағынан әдемірек ойыншықтар шыға береді формасына қарап. Жанар Құралбаеваның мұндағы міндеті ойыншық бөлшектерін жинап құрастыру. Бұл жерде зауыт ашылғалы бері еңбек етеді. Жұмысы өзіне ұнайды. Кішкентай кезімізде енді осы ойыншықтармен ойнап қой енді. Бірақ бұның қалай шығады, қалай бұл жерде не қылатын білген жоқпыз. Енді осы жерге келіп, көріп осы жерге біліп отырық қалай болатын. Үйде кішкентай, ең кішкентайымыз 5 жасар. Сол қызымызға жаңалдегі песочный дейміз қой, солдан апарып берген жаңалдегі, ішіндегі жаңалдегі песочный болып жаңа құммен ойнайды ғой, қуанып жаңалдегі осыны өзіміз шығарамыз, мына өзіміздегі деп жаңалдегі апама келді деп ол да қуанып, қуанады балдар, жас бол кішкене балдарға енді апарып андай қылса. Ойыншық шығару оңай емес, машақаты көп жұмыс, бірақ баланың қуанышы біздің бар шаршағанымызды ұмыттырып жібереді дейді зауыт қызметкерлері. Мен осы ойыншықтарды істеген арқылы мен бірнеше балдарға, мысалы мыңдаған балдарға қуаныш сыйлаймын. Бақытты болады, балалық шақтар қызық өтеді. Сол арқылы осы ойыншықтарды істеп жүрмін. Сол күш қуат береді сол балдардың қуанышы. Әрі өзіме тәжірибе болады. Қытайда ойыншық шығаратын 6000-нан астам кәсіпорын бар. Ол жақта мамандар бала психологиясын, өзгерістерді жіті қадағалап отырады. Айталық бір мультфильм кейіпкері балалардың қызығушылығын тудырса, ертегіне оны дереу ойыншыққа айналдырып, нарыққа шығарады. Қазіргі таңда Шымкентте Наурыз пластиктен бөлек Baby Plast атты ойыншық цехі ашылып, өз жұмысын бастап кетті. Көбейгені жақсы, сапа артады, бәсекелестік пайда болады. Өйткені біздің ойыншық нарығы бос тұр. Түр-түр ойыншықтар көп қой шығарамыз біз. Оғанда сұраныс бар. Не дейді, жер айна дөңгелек дейді, адам істейм десе барлығына жетеді, халық көп мысалға. Ол бұлай таршылық қылып, жоқ біреу шығар деген деп оған мен жүрегім етпейді, қайта мен қуанамын. Өйткені бүлдіршін Қазақстанда бала бізде көп, бұл баланың өмірі, баланың қуантатын ойыншық бұл мысал. Бір әттеген айы, қазақ балаларына ермек болар ұлттық ойыншықтарымыз көп емес. Бұл орайда қазақ ертегілерінің кейіпкерлерін бейнелейтін отандық ойыншықтар шығару өндірісін қолға алу керек. Өйткені бала сәби күнінен ұлттық құндылықтарды көзбен көріп, қолмен ұстап өсуі тиіс. Сонда ғана балғындарымыздың бойына ұлттық болмысты сіңіре аламыз. Қадірлі көрермен, біз бүгін Наурыз пластик ойыншық шығару зауытының тыныс тіршілігімен таныстық. Әрине, ойыншық шығарудың машақаты арасында да жеткілікті екен, алайда біздің қазақ оңай жерде нан жоқ демейме. Оның үстіне бұл жай сауда саттық емес, өндіріс, яғни жауапкершіліктің жүгі екі есе ауыр. Міне, біздің елде бизнес бастап, мүлдем таныс емес кәсіппен айналысуға болады.
Бүгінгі бағдарламада соған тағы да бір көз жеткіздік. Бұл Ордалы оңтүстік, бұл Шырайлы Шымкент, бұл 3-ші мегаполис. Жақсы күндерде жолыққанша қайын.